жасы кәмелетке толмағандарды анықтау рейді жалғасуда. Бұл жолы Әл-Фараби полиция бөлімі мен Әл-Фараби аудандық прокуратурасының қызметкерлері тексеруге шықты. Тәртіп сақшылары ойын қаналары мен көңіл көтеру орталықтарын аралап, түнгі сағат 10-нан кейін ересектердің ердеуінсіз жүрген жеткіншектерді тапты. Солардың бірі 17 жасар мына бозбала. Сіз білетін бе едіңіз, түнде жүруге болмайтын, сағат 11-ден кейін мектепте ешқандай ескертпеген бе? Қай мектепте оқыңыз? Ескерткен бірақ, сағат уақытында 11 жамбасында сұралдың, енді қайтене отқан болады. Анықталған жеткіншектерін ата-аналары учаскелік полиция бекетіне шақыртылып, түсініктеме хат жазды. Оларға енді ескерту жасалады. Егер перзенттері тағы да тәртіп бұзса, ірі көлемдегі айыппұл төлейтін болады. Қазірдің өзінде бірнеше жасөспірімдер анықталып, олардың ата-аналары Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 442-бабына сәйкес оларға хаттама